Әлі қазір Алла екеуміз қолымызға бір ерекше дүниелерді ұстап алып, мәз болып отырмыз. Бір балалық шағымызды... Шіркін, біздің балалық шағымызды осындай болса екен. Иә, мектепте кезеңдерді еске алып отырмыз. Дәл осы бір туындылардың авторы, құрметті көрермендер, біздің дәл қазір студиямызда қонақта. Жеті ойыншық жобасының авторы Сәкен Қасықбайұлы бүгін біздің Таңшолпанның... Қайырлы таң, қош келдіңіз аға. Қайырлы таң. Көргенімізге қуаныштымыз өзіңізді. Рахмет. Сіз сияқты азаматтар біздің елімізде көп болу керек. Себебі дәл осындай дүниелер көп насихатталуы тиіс деп сізді тікелей эфирге сұхбатқа шақырып отырмыз. Аға, енді жалпы осы бір жеті ойыншық жобасы, қателеспесем, енді кеше сіз студияға бізге қонаққа келеді дегеннен бері қарап әлеуметтік желіден зерттесек 2003 жылдардан бері басталған екен. Сонау. Иә, енді 20 жылдан астам уақыттың ішінде дәл осындай бір дәл қазір осы бір кезеңге жетіп отырмыз. Енді айта кетсеңіз, жалпы тарихы неден басталды, не түрткі болды, кім себепші болды? Түзеймін деп ұлт бөбектің бесігін барды соған сарып етсем несімін, бастарманым бар әлемдік тарихқа қазақ ұлты жаста мәңгі есімін деп өлең жазып қол қалып жатқан жоба ғой. Енді бұл өз ұлтымызда да өз дүниелер болуы керек қой. Өз дүниелер ол болды да, енді ұлттық ойыншықтар болады. Енді сол кездерде қарасақ, бір жан жақтан келіп жатқан көп ойыншықтардың ішінде біздің енді ұлттық бейнемізді айқындайтын ұлттық бағытта, ұлттық нақыштағы дүниелердің жоқ болуы ойландырды. Неге бұл жоқ болады деп, бір балабақшаларға барғанда сонда ойыншықтарды көріп қойып, жинап қойған, ішінде бір өзіміздің ұлтқа тән дүниелеріміздің жоқ. Көп ойыншықтар көп, бірақ соның ішінде. Сондықтан енді ойланасың ғой, енді кішкене қолөнермен шұғылданып жүргеннен кейін неге біздің өз дүниеміз болмасқа деп соны зерттеп қарағанда, біздерде де болған, байырғы қазақ балаларының ойнаған ойыншықтарының да көп екенін қарап білдік. Соның енді бір жетеуінен бастайыншы деп, жетеуін жеке алып, содан басталған жоба болатын. Сондықтан бұл енді сол кездегі 2009-2010 жылдары еліміздің білім және ғылым министрлігінде сондағы 97-ші бұйрық деген, ана балабақшаларда болуға тиісті ойыншықтардың тақырыптық тізімі деген, оны да қарап, оның ішінде де бірде бір ұлттың дүниесінің жоқ болуы ойландырды. Қарасам, оның ішінде матрешкада жүр, оның ішінде шалқан, оның ішінде мына бұрынғы кеңестік кезеңнен келе жатқан тек атын ауыстыра салып, тек соның бәрін сол балабақшада қолдануға болады деген сол тақырыптық тізім. Қазақыландырған сияқты болып, сол жоқ екен, тек атын ғана аудара салған. Содан кейін аспаптардың кішкентай түрлерін жасадым. Жетіген, домбыра, шертер, қобыз. Содан кейін олар, қарасаң, кейін бар дүние ғой балаларға. Ол бұрынғы кезеңде де шіңкілдек деп ата бабаларымыз ана кішкене балаларына жасап берген ойыншықтар, ойын құралдар. Бірақ қазіргі кезде ол ешкім жасамағаннан кейін, жоқ болғаннан кейін барды аласап, сонымен баласын алдандырғаннан кейін кішкене тұрмыста қолданылмай қалған дүниелер болды. Сондықтан соның аспаптардың кішкентай түрлерін жасап, онан кейін оларды құрастырылатын қылып, ойыншық кейпіне келтіріп, оларға өлең жазып, енді шебер бала боламын, таудай менің талабым, домбыраны енді мен өзім құра аламын деп бала өзі домбыраны өзі құрап алатын. Иә, бір ерекшелігі аға, жаңа мына кітаптарымыз бар ғой қолымыздағы, редактор өзіңіз екенсіз ғой. Жаңа біз тақырып бойынша кім боламын деген сияқты тазалықты сақтайық. Иә. Енді көп құрлы екенсіз. Енді ол былай ғой, бұл енді бір ақындық емес, бұл енді қазақтың өзі шырайлы, бай тілін сөйлеп жүрген қазақ, әлгі Қадыр Мырзалиевтің сөзі бар емес па? Қазақтың тілі өлең тіл деген. Соны кішкене ыңғайлап келтірсе, өлең боп құрала береді ғой өзі. Керемет. Сондықтан әсіресе мына балалар, өзінің балалардың тіліне жатып, балалардың тіліне жеңіл осы дүниелерді ойнап та, қолмен ұстап та, жаттап та соның бәрін білсе деген осындай бір арманнан, осындай бір ниеттен туған дүниелер. Мәселен, қазірдің өзінде біздің студиямызда кітаптардан басқа пазлдар бар. Пазлдардың да мына ауқымы кең. Еліміздің қалаларына байланысты музыкалық аспаптар, одан қалды мына ғарыш әлеміне байланысты. Солай ғой? Әрине, әрине. Оның үстіне мына жерде көрініп ақ тұрған шығар, пазл енді мына баланың моторикасын дамытатын ерекше дүние ғой. Сондықтан да мына қанша жасқа бір шамамен 3-4, 5-6? 3-4 жас, әрине, 3 жастан жоғары деп дайындаймыз ғой. Сондықтан енді бұл мына құрастырмалы дүниелер деген өзі ата-бабамызда бізде болған ғой. Біздің көшіп қонғандағы бүкіл үйімізден бастап бар дүниеміз жинала салады, құрастырыла салады. Енді соның
әр дүние бізден де жаңа домбыран айтып отырмыз, кішкенде шағын киіз үйлеріміз бар, құрастырылатын. Соның бәрі балаға ойыншық ретінде ұсынылды. Екіншіден соның әр қайсының өзінің атаулары бар ғой. Мысалы қарасаңыз, жаңа айтып отырмын ғой, домбыраның мысалы тоғолы, мойны, мойын қақпағы, бет тақтайы деген сияқты бөліктері бар. Соның бәрін ана кішкенде өлеңге қостым. Өйткені ол бәрі бір архаизм бір сөздер емес, ол қазіргі заманда да қолданылатын сөздік қорымызда бар дүниелерде. Ал біз оның мысалы өзімен шеберлермен біраз жыл жұмыс істедім ғой, шеберлер. Сонда қарапайым соның бәрінің атауын басқа тілде атайды да. Күлек кісі дейді, наклад кісі дейді. Оның қазақша атаулары бар. Сол сияқты мысалы оюлар міне балалар құрап алатын. Бұнда да мысалы қиын емес олмаған ою құрап ойланам, ата баба мұрасын жаңғыртуды қолға аламын. Шет жағына өрнектің шеті оюды қоямын, ортасына оюды гүлдеп тұрып қоямын деп. Шаршы оюды келтіріп, мүйіз оюды әлдеймін, үйлестіріп түртісін әсем етіп сәндеймін деп. Бала көрдіңіз бе, құрап отырғанда оюлардың түрлерін де тақпақпен айтып отырып жаттап алады. Сөйтіп бала күнінен сол балалар өздерінің ойнаған ойыншықтарында, көрген дүниелерінде, сол жаңа ұлттың дүниелері, ұлттық құндылықтар көбірек болатын болса, ол енді өзіміздің төл баламыз. Ағайынды, мен сізді бір толыққанды түсінбесем де, мен де соңғы кездері осы бір әлемге былайша айтқан кезде барлық болмысыммен, тұла бойыммен бір еніп жүрген жайым бар. Мен де жақында бір кітап шығардым балаларға арналған, Дара бала деген. Сол кезде біршама кедергілерге де жолықтық. Сол себепті өзіңізден сұрай отырайын, енді бірден осы уақытта бұның барлығын шығару деген оңай нәрсе емес. Негізі 2003 жылы егер бастаған болсаңыз, 20 жылдың ішінде мен небәрі өзі жарты жылдың ішінде кітап шығарған кезде кәдімгідей миым ашып қайда не істерін білмей, қайда жүгінерімді білмей біршама сұрақтарға тап болған едім. Енді өзіңізден де сұрай отырайын, қазір негізі өте өзекті мәселе ғой. Мен мысалы қарап отырмын, мысалы мына жерде де арнайы QR кодтары бар екен, балалар бірден көріп замана өлгіде көріп жаттайды деген. Арнайы баланың тілімен дикторға айтып. Тіл мәселесі ғой қазір ең бір өзекті. Соның бәрі осы, соның бәрін ойлағаннан кейін сондай бір ойдан туып жатқан. Рахмет, әр қазақтың баласы мына қазір бар дүние бар ғой, бірақ мына ұлттық дүниелеріміз мына жаһандану заманында кенде қалып қолданысқа енбей жатқаннан кейін жаңа өзің айтып отырған өзіңде кез келген азамат, кез келген ата ана осыған көңіл бөлуі керек те. Жоқ емес, бар. Міне жақында ана Алма Сайлауқызы деген журналист өзіміздің білетін әріптестеріміз соның не жариялады, 50-ге жуық осы мына ғаламтордағы балаларға арналған мультфильмдер, өлеңдер, әндер қазақ тіліндегі. Соның бәрін іздеп тауып, тіпті олар көбейе беру керек қой. Бала қолына телефон ұстай салып басып қалғанда қазақтық әуен, қазақтың жаңағы өлеңі, қазақтың дүниелері шыға келу керек те. Балалардың талғамына сай қазіргі мына өзгенің жасап жатқан дүниелерінен кем болмау керек, олардан артық болмаса. Өйткені қазіргі заманда балаға мынау қазақтікі, мынау сен деп оны айтып, мұны мәжбүрлей алмайсыз. Тартымды болу керек. Суреті де, оны қол ұстағандағы жаңағы әдемілігі де, оны қауіпсіздігі де бәрі сай болу керек. Сол кезде сұраныс та туады. Түсініп отырмын, бұл оңай болған жоқ. Содан кейін жаңағы 97-ші бұйрыққа енгізу үшін оны қаншама апробациядан өткіздік, оның сараптамалық сертификаттарын алдық. Патент деген дүниесі бар. Патенттелген жоба ғой. Патенттелген жоба. Ешкім қайталай алмайды. Патенттелген жоба. Сондықтан бұның бәрі оңай емес, бірақ бұдан бір керемет бір пайда табу да мүмкін емес дүние. Сондықтан бірақ ұлт үшін, ел баласы үшін бұны істеу керек. Біз істемесе кім істемейді? Біз баланы, сіз қалай оны кінәлай аласыз? Неге тілі өзге басқа тілде шығып жатыр? Неге ол? Өйткені біз оның тартымды, оның жанын бауыра болатын дүниелерді көрсете алмай жатсақ, оны ұсынып жасап бере алмай жатсақ, үлкендер кінәліміз. Сондықтан осы жауапкершілікті мойнымызға алуымыз керек, қайғайсымыз. Енді заманауи жағын айтып жатырсыздар ғой, десе де барлық дүние ағаштан жасалған екен, иә? Бұл экологиялық таза табиғи өнім деуге де тұрарлық. Иә. Бұл енді тағы да міне ата-бабамыздың өзі қазақтың сөзі бар ғой, әлгі қазаққа ұл туса ағашқа күн туады деп. Дүниелеріміздің бәрі көпшілігі ағаштан жасалған. Үй, тұрмыс қажеттіліктерін, ыдыс-аяқтарымыз. Соны енді қазір балаларға ағаштан. Екіншіден қазіргі заманда енді жаңа өздеріңіз айтып отырғанда экологиялық таза, бұл ағаш деген дүниеде бір жылылық бар ғой. Қолымен ұстасаңыз, бала ұстаған кезде оның бәрі сезінеді. Ана жасанды дүниеден қарағанда бұл табиғи дүние ғой. Сондықтан осының бәрін ұсақ түйек деп қарамау керек. Бұның бәріне кәдімгі көңіл бөліп, бұның бәрін жасағанда осының бәрін әрине, сонан кейін жан бітіріп, жаңа ұстаған кезде бұл бала
ustağın kezde türt ustayırdı, ulanan janağı dünyalardın bärine usak motorikası, mına kengistik tañgaruu, mına zihin turaktılığı degen sıyakta balanın köptügün dağdılar kalıptasat. Sonduktan balanı her nersen ustap bitip, misal janağı dombıranı karaganda kurap bolup, özün apar toğırına koyat. Gördünüz be? Sonduktan bala her algan dünyasın ayaktap. Bu endi eñbekke de bağlıytın dünya koy. Kızıktırıp oturup eñbekke de bağlı, tilin de damıtu. Sonan keyin balaga kajetti kazırgı zamandan da kalıp koymaudun bir tesli. Sonduktan osının bärin ädemi qıp ulpqa kazırgı zamanga layıqtı jasaytığın bolsaq, oğan suranıs da boladı, ballarımız da koldanadı. Suranıs bar qoyadı. Azdau. Endi kazır suranıs bar. Suranıs bar endi köbüsü. Әсіресе балабақшаларда қойылады. Балабақшаларда қоямыз. Біз енді балабақшалар бұл ойыншыққан емес қой. Қазір жаңағы қиыншылықты айтып отырсың ғой. Енді мен де өзім жүрдім, жалғыз жүрдім, жалғыз көрсеттім, таныстырдым жүрдім. Балаларым есейгеннен кейін балаларым қолқанат болды. Иә, соны айтайын деп отырған. Қолдаушыларыңыз ұлым мен қызыңыз екен. Ұлым мен қызым. Ұлым мен қызым екеуі де өте білімді, дарынды балалар мектебін алтын медальға көтерді, қызыл дипломға нелерін бітірді, бірақ бағыттары басқа еді. Бірақ Алла Тағала өзі бір жолын алып келді. Менің әкесіне көмектесу керек қой. Кішкентай күнінен көрген дүниелер. Сондықтан қазір екеуі де осы бағытта сол балалар көрдіңіз бе? Біз мына үлкендер жастармен кеңесе отырып, олар біледі қазіргі тренд дейді ғой. Қазір не сұраныста, баланы қазір қандай дүние, қандай ұсыну керек. Осының бәрін біледі. Солар есейгеннен кейін Аллаға шүкір қазір енді керемет болып кетпеген мен әлде де 20 жыл бұрынаға балаларыңыз неше деді? Негізі сұраныс осындай дүниеге. Міне көрдіңіз бе, өте дұрыс. Балалар ойнап отырған кезде қарайсың, содан сол балалардан басталады. Ана қызым кішкентай күнде өзі бір ана бірдемелер жинап алады, түсін жабаса өзіне бір үйшік іздеп, соның астына кіріп алып ойнайды. Сосын ойлайсың, ана жерде кішкентай киіз үй жасап берсем, мына бала өз ішіне кіріп ойнаса киіз үйдің ішінде, ана ол құрайды ана жерде. Әр дүниелерді құр, сонда ұлттың дүниелерін құрап отыратын болса, ана жер тілімен жаттап отыратын болса деген арман болады ғой. Енді сол арман дәл сол кезде керемет бәрін жасап бермегенмен, ақырын ақырын балаларым кішкентай күнінен осын көз алдарында көмектесе жүріп үйреніп өсті. Неше деді айтпадыңыз ғой? Ол кезде балаларым 4-5 жаста еді ғой. 4-5 жаста. 4-5 жаста. Қазір үлкен 4-5 жаста, қазір енді үлкен азаматтар болды. Бірнеше тілде еркін сөйлейді, ұлттың дүниесін таниды. Сондықтан біздің енді өмірге келгендегі миссиямыз атам заманнан, ата бабадан жалғасып келе жатқан мұраны тапсыру, соны заманға лайықтау, мысалы соны жетілдіру. Өзі солай емес пе, заман алға қарай жетіліп отыратын болса, қалып қоймайтын болса, ескінің қалдығы сияқты болып, не бір құнды дүниелеріміз. Сондықтан осы балаларымның қазіргі көмекші болғанының арқасында. Сіздің балаларыңызға да алғыс білдіргіміз келеді, осы бір идеяңызды қолдап, ізіңізді жалғастырып, біздің ұлтымызға деген, біздің болашағымызға деген бір көкейіндегі алаң үшін, көкейіндегі уайым үшін көп рахмет, алғыс білдіреміз бізде. Шынымен енді жаңа оңай жұмыс емес деп айтып жатырмыз ғой. Енді осы ретте біз көрерменге де үндеу тастағымыз келеді, қымбатты көрермендер, дәл осылай сіздер үшін 20 жыл бойы идеясын толыққанды бір деңгейде жеткізу үшін барынша тырмысып жатқан жандар бар. Сол себепті сол жандарды қолдау үшін және біздің өзіңіздің балаңызға, өзіңіздің балаңыздың болашағына алаңдаулы болсаңыз, оның тілі қазақ тілінде шықсын десеңіз, міне осындай бір дүниелерді қолдама керек сияқты. Жеті ойыншық жобасы туралы негізі толығырақ әлеуметтік желіден де білуге болады ғой. Себебі енді мынаған тапсырыс бермеске болмайтын сияқты, тәп-тәуір күшті дүние екен. Әдемі. Кітаптардың өзі пазлдар енді ерекше. Тіпті мен ақ қызығы болып жатырмын мынаны жинауға. Менің қолымды қарасаңыздар болады, тіпті қорапшасының өзі арнайы сатып алған кітаптар осының ішіне салынады, қателеспесем. Кітаптар да салынады, пазлдар да салынады. Міне режиссерлер көрсетіп жіберсеңіздер, қорапшаның сыртында да бірден ою өрнек белгіленген, арнайы жақынырақ көрсетсеңіздер. Сол себепті міне былай іші ашылады екен осының ішінде. Әдемі. Пазлдарға келетін болсақ, аға, дәл қазір үш түрін көріп отырмыз, жаңағы еліміздің қалалар бойынша, сосын планеталар ғаламшарға байланысты және музыкалық аспаптар. Одан басқа тақырыптарға арналған пазлдар бар ма? Әрине, көбінесе енді оюлар, қазақтың ұлттық оюлардың көптеген түрлері бар. Ұлттық, соның кейін енді мынау баланың енді танымдық
жан-жактылыгы кажет кой. Энди ул ана бир шеңгелде калып коймоо үчүн тутан каршы да билгени жакшы. Ул деген кадимги айналасындагы көп дүйнөлөрдө бала жасында сол ойнай жүрүп, көрө жүрүп зердесине токуп алган жакшы кой. Сонтан башка да такырыптар бар. Бул энди элде де кеңейте түсөмүз, элде де оюмуз бар. Казактын баласы мына жахандануу заманында муну әлемнің ашық қой кеңістікте өзін еркін сезіну үшін бұл ұлттың құндылығында бойына сіңірген әлемнің де жетістіктерін меңгерген азамат болып қалыптасу керек қой. Біз тұрғыда әлі де жасап та жатқан дүниелеріміз бар, әлі де жасаймыз. Жаңана балаларымды айтып отырсыз ғой. Айтқанда бұл жерде қазір енді сол балалар мынаны жетілдіріп ойыншыққа емес, қазір ұлттық құндылықтар балалық шақтан деген дамыту бөлмелерін жасайды. Оның жиһаздары, ұлттық нақыштағы, оның ішіндегі ойыншықтар, ойын құралдары, оның бәрі қазіргі мынау әлемдік жетістіктер, мысалы балаларының өте жаңа ұлттық бағытта да әлемдік деңгейде тәрбиелеп жатқан Жапон елдері, мына немістер, мына финляндиялық деген солардың да жаңағы зерттей отырып соның бәрін ұлттық бағытқа ыңғайлап өзімізге сөйтіп жасап жатқан. Енді аға 20 жыл деп жатырсыз ғой, дәл осы жобаны қолға алғалы. Енді мүмкін қазір қыз бен ұлдарыңыз барынша ия қолдап жатыр. Мүмкін династия шығып қалар. Дәл осы іспен айналысатын. Мүмкін енді ол немере қолдар. Әрине, ең бірінші әрине адамның өзі ниетіне байланысты ғой. Ниеттенетін болса, осыны жаңа балаларымдан жасыратын ештеме жоқ, оны бүйтетін. Әке біз сіз сияқтыны түнімен анандай отырып сызып бірдеме істеп істей алмайтын шығармыз деп біз заңгерлікті таңдаған. Бірақ көрдіңіз ба, алла тағаласы көмектесе жүріп осы бағытқа келді. Қазір бұдан ол нет, бұны жетілдіреді, бұны дамытады. Басы қасында тағы басқа адамдар бар ғой, иә, жұмысшыларымыз бар, қазір өндірісіміз бар. Қанша адам істеп жатқан? Қазір енді бір 10 шақты адам. Тамаша. Көбейе беріңіздер дейміз. Жұмыстарыңыз, істеріңіз алға баса берсін дейміз. Күн күлген бейбіт көгінде, ғажайып байтақ елінде бақытың жайлы ойламай, базарың жайлы ойламай, балалар жайлы ойламай, бақытты болу қайдамай дейді. Бақытты болайық. Біздің ұрпағымыз білімді болсын, тілі жатық болсын, қазақ тілді болайық. Енді бүгінде барлық былайша айтқан кезде тақырыптың барлығы бір арнаның тоғысында жиналып жатқан сияқты, иә? Енді шынымен. Оның үстіне ұлттық сезімге де қатысы бар дүние болып тұр. Бүгін барынша қолдап жатырмыз. Иә, этно жалпы мәдениетіміз, этно дүниеміз жасай берсін. Көп рахмет. Рахмет аға, иә. Осындай ерекше дүниеңізбен бөлісіп келгеніңізге. Ұлттық құндылықтар деген бұл қазақ баласының рухани қалқаны ғой. Сондықтан бұны дамытуымыз керек, бұны жастардың, балалардың бойына сіңіруіміз керек. Оның формасын табуымыз керек қой қазіргі заманда. Таң берекелі, күн сәтті болсын. Рахмет.